Біз Таңшолпанда тағы да қонақжай студиямыз меймандарымен өздеріңізді таныстыра өтеміз. Таңшолпанға ұйқыларын қиып бір емес үшеу болып бізге қонақ келді. Олай болса қымбатты көрермен таныс болыңыздар. Жеңіс Отарбай, Назарбаев университетінің ғылым және технологиялар мектебі робототехника мамандығының бірінші курс студенті. Қош келдіңіз. Және Ернар Айманбетов. Дұрыс айттым ғой. Назарбаев университетінің ғылым және технологиялар мектебі компьютерлік ғылым мамандығының үшінші курс студенті. Қош келдіңіз. Және өздеріңізбен бірге роботты дала келдіңіздер. Сәлден кейін біз танысатын боламыз. Бұл роботтың атын айтайық. Наубек деп қойды. Наубек. Наурызбек емес. Негізі Нау деп. Нау деген аты бар, бірақ біз өзіміздің арамызда Наубек деп айтамыз. Жақсы, тамаша. Енді бұндай роботты жарыққа шығару, құрастыру кімнің идеясы? Жалпы шын мәнісінде бұл ең алдымен айта кетейік, бұл Францияда Алдебаран компаниясында Нау болып құрастырылған робот. Біз бұған программированиесін жасадық, анимациясын жасадық. Шындығында қазақша қан жүгірттік десек болады. Түсініксіз болып тұрған шығар. Қазақша билейді, бұл қазір көресіздер, таппағын оқиды. Сөйлейді. Абайға шығарған өлеңді оқиды. Одан соң билеп, күй тартып береді. Күй тартып береді? Иә. Енді күйдің имитациясын жасайды. Қандай керемет. Бұл сіздердің алғашқы туындыларыңыз ба? Иә. Бұл негізі бұл роботтың Қазақстанға келгелі 2 ай болды. Сол дүние жүзінде 2011 жылдан бастап қолдана бастады. Бұны айтатып кететін маңызды зат, бұл роботты көбінесе әлеуметке бір пайда әкелетіндей бір робот жасау. Енді бұл роботтың қандай пайдасы бар? Ән айтады, тақпақ айтады. Бұл робот мына балаларға өте пайдалы да. Міне, балаларға, например, жазуды бүйтіп көрсете алады және көптеген мысалы өлең жаттатқыза алады. Иә, мысалы өлең көтерте алады. Иә. Бірге ойнай алады ғой. Бірге ойнай алады. Және де олар бірақ та ішіндегі керек, олардың барлығын программа жасау керек. Біздің басқа да, менің басқа да студенттер бар. Бізге Анара Сандыгүлова апайымыз осындай проект жасауға, анимация жасауға тапсырма берді. Соның ішінде мынандай балалар болды. Бұл робот қай жерге бір мекенжайдың атын айтасыз, например, Назарбаев университетіндегі бір библиотеканы ағылшынша айтсаңыз, лайбрари деп айтсаңыз, қай жерде орналасқанын барлығын айтып береді. Кәдімгі GPS орналасқан дейсіз ғой. Ал қаладағы көшелерді таппай жатсақ, бұндай роботтар көмекке келе ала ма? Оның барлығы енді бағдарламаға байланысты береді ғой, иә. Бірақ та ең бастысы жаңағы ең басты қалай қызмет жасауын түсініп алса болғаны. Бәрекелді. Енді біз әңгімені жалғастыратын болдық, бірақ маған да қызық болып тұр қазір осы роботты көрсек, иә, жақындап. Сөйлетіп көрсек, билетіп көрсек. Енді бұл сіздердің қолдарыңыздан келеді. Мен тыңдамайтын шығар. Я мына кең жерге қойсаңыз болады. Енді Наубек бізге қазір өнерін көрсететін болады. Авторы Жеңіс және Ернар, иә. Олай болса бастайық. Please wait. Бар әлемге қазақ халқын танытқан дана ақын мыңмен жалғыз алысқан әр өлеңі, әр бір сөзі ұлағат Абай ақын құдіретті. Ап, бара келді. Қара жырға. Кеткені қарсы. Шаршап қалды. Шаршап қалды. Өнер көрсетіп шаршады. Қошемет деп қояйық Наубекке. Шаршады бері қойып қойсаңыздар болады. Басында ерекше өнер, роботты қимылдату, сөйлету біздің қазақтың балаларының қолынан келіп жатқан. Жайғасыңыздар. Қуантатыны осы. Енді расында қазір бұның ауқымын және қалай қып кеңейтуге болады сіздердің өздеріңіздің ойларыңызша.
Қазір мұны өлең айтты, биледі, күй тартты. Енді тағы да не істеуге болады? Енді бұл ойын сауық ретінде қазір қолданып отыр. Абай контесті өтті, Абайдың оқулары ретіне сол үшін жеңісе сондай бір керемет идея пайда болды. Бірақ негізі біз өзіміздің курстың аясы бойынша бұл роботты медицина саласында, қызмет көрсету саласында бір қоғамға пайда әкелетіндей бір сондай бір жобалар іске асыруға ойлап отырмыз. Енді жыл сайын мына өнертапқыштардың арасында көптеген байқаулар болып жатады ғой. Сіздер қатысып көрдіңіздер ме бұндай байқауларға? Мен өзім мысалға бірінші курс студентімін Әли Назарбаев университетінде. Робототехника деген сабақ басталғанда шыны керек жарты семестр болды да. Жарты семестрде тапсырманы орындап осындай роботты жарыққа шығардыңыздар. Yeah. Енді алдағы уақытта болып жатырған жағдайда көп тәжірибе алғаннан кейін әрине қатысуға неге болмасқа. Алдымызда Векс робот деген тұр. Ол MIT-дің YouTube-тан көрсеңіздер болады. MIT-дің студенттері солар жарыстырып, сөйтіп әлемдік деңгейде жарыстырып жатады. Қайсы жылдам деген сияқты. Может, біздікі жылдам болып жатырса, рекорд қоюға болады шығар, может. Жақсы, Жеңіс Ернар. Енді бұл бұндай мамандыққа қызығушылық бала кезден болды ма? Кішкентай кездеріңізде мүмкін үйде бір нәрсені құрастырып бастаған шығарсыздар. Осындай өнер білетінін қалай білдіңіздер? Мен Самат ағам кішкентай кезімде ол көп деген нелер жасаған болатындығын, андай бір банк сияқты қолыңыз істеп кетсе сигнализация беретін. Соны мен схемаларын көріп, сөйтіп біртіндеп дамытып, сөйтіп нетіп жүрдім. Сөйтіп кішкентай кезімде 4-5 оқып жүрген кезде соларды біртіндеп үйрене бастадым да, кейіннен осы техникаға бейім бар екенін байқадым. Сондықтан әлі де өзіңіздің қалауыңыз бойынша осы мамандықты таңдадыңыз. Өкінбейсіз бе, иә? Ернар, сіз ше? Мен де сол 4-ші сыныпта есімде бірінші компьютерді алып келгелі бері өте қызығушылығым мол болған компьютерге. Уже сол бір жылдан кейін компьютерді шашып тастап, ішіндегі 4-ші сыныпта? 5-ші сыныпта. Оны Windows дейді, соны ретке келтіріп, сөйтіп техника өте жақын екенін түсіндім. Енді біздің Қазақстанда шетелдегі сияқты, Жапония жеріндегі сияқты адамның бойымен бірдей келетін, үйде қызмет жасайтын роботтар бар ма? Қазақстанда олар әлі шындығында жасала қоймаған, шындығы керек. Қазақстан енді біртіндеп болады ғой оның барлығы. Енді оның көшбасында сіздер, иә, Құдай қаласа, қазір біздердің роботтарымыз бірнеше бағдарлама бойынша жұмыс жасайтын болса, болашақта кәдімгі сырлас дос сияқты деңгейге жететін шығармыз, иә? Әрине, әрине. Иә, бірінші курста осындай нәтижеге қол жеткізіп отыр, онда алдан сіздерден тек қана біз көп дүние күтеміз. Және осы робот сіздердің алғашқы дүниелеріңіз ба? Әлде алдында басқа дүниелеріңіз болды ма жасаған? Мен сенсорлы коронарейка дегенді жасаған мектепте оқу жүрген кезімде, ол жаңағы облыстық нелерге қатысты. Байқауларға? Иә, байқауларға қатысты. Әртүрлі құстардың дыбысын салады. Сондай байқауларға қатысқан. Тағы бір айтатын кезім, бұл роботты біз құрастырған жоқпыз негізі, иә. Көрермендерді алдамау керек. Сол себептен біз мысалымен өзім 8-ші сыныптан бастап программированиядан неше түрлі олимпиадаға қатысатын енді компьютерлік ғылым студенті ретінде мен программамен айналысамын, программалаумен. Осы роботты кез келген затты жасатуға болады. Бәріміз өзіміздің қолымызда қалай программаласақ сондайды жасайды. Иә, демек осы сіздер арнайы дайын тұрған роботқа бағдарлама енгіздіңіздер ғой, қазақ тілін сөйлетуге, қазақ тілін үйретуге, солай түсінуге болады, иә? Енді қазір кішкентай балалары бар, ата аналар осы роботты алғысы келетін шығар. Ондай жаңа бағасы қандай, қол жетімді ме, сатып алуға мүмкіндік бар ма? Дәл осы робот енді 5000 доллардан сәл жоғары. Бұл шындығында өте қымбат болып табылады. Себебі олар көп таралмағанда әлі эксклюзивті дейміз, иә. Сонда бұл біздің қазірдің ойланып жатқан шығар, робот алсам ба, көлік алсам ба деп, иә. Сол тағы бұл роботты көбінесе әзірше университеттер ғана алады. Білім беру үшін, мысалы, аутизммен ауыратын кішкентай балалар болады, олар адамның беріп жатқан ақпаратты түсінбесе, робот жаңа технология болғандықтан оған да қызығушылық білдіреді де, роботтан жақсырақ үйренеді деген исследованиялар көрсетіп жатыр. Сол себептен бізде сондай бақта. Иә, сол себепті бағасының жоғары болуы, иә. Өйткені медицина саласында да бұл роботтың еңбегі сіңіп жатыр екен жағы, ешқандай балаларды емдеу жағынан. Осылай түсінуге болады. Бағдарламаларды кеңейтетін болсақ, тек қана Абайдың өлеңдері емес, барлық біздің классик жазушыларымыздың, ақындарымыздың өлеңін енгізіп, бірге жаттауға, бірге оқуға болады ғой. Ондай мүмкіндік бар ғой. Әрине, әрине. Кез келген нәрсені енгізуге болады.
ойын ретінде жасатуға болады. Мысалы, күйді ойнатады да, содан кейін баладан сұрайды, бұл қандай күй деген сияқты. Бала жауап береді, содан кейін дұрыс емес жауаптарын айтып отырып, сөйтіп жасауға болады бұндай. Шайраға да бір жаңалық әкелуге болады. Бұл роботтар, яғни көптеген сөздерді памятінде сақтай алады ғой. Ұқсастықтар іздеп, сөйтіп шайраға бір жаңалық әкелуге болады. Енді дұрыс айтып отырмын, оның барлығын осы робот арқылы біліп отырып алды, иә? Енді сіздердің армандарыңыз бар шығар, нағыз мына роботтардың отаны сол елге барып көрсем, тәжірибе алмассам, бір дүниені үйренсем деген сияқты. Университетте ондай мүмкіндіктер бар ма? Тәжірибе алмасу үшін шетелдерге шығасыздар ма? Әрине, международный отдел, халықаралық бөлімде сөйтіп бір семестр барып оқып келсеңіз болады. Және де егер GPA-ыңыз орташа бағаңыз 3-5-тен жоғары болып жатса, барлығы 4 қой. Сол 4 жыл бойы 3-5-тен жоғары болып жатса, магистратураны MIT-ға барып оқысаңыз болады. Жаңағыдай кәдімгі робот жасаудың ғылымымен айналысасыз десек болады. Енді сіздердің мақсаттарыңыз қандай болашақта? Мен жаңағы MIT-ді көздеп отырмын шындығында. Соны бағдар етіп барып, иә, біліміңізді алып, толықтырып. Иә. Сонда менің мақсатым осы роботтарды қоғамға енгізу, адамдарды жұмыстарынан тайдырып, адамдардың орнына әкелу емес, керісінше осы біздің қоғамға енгізіп, бізге көмек көрсететіндей автоматизация жасау үшін. Бәрекелді. Енді мақсаттарыңызға жетіңіздер. Біздің роботта сөйлеп жатыр ма? Өз осылай екен, иә? Енді біздің ардамыз тамаша отырған көрермендерімізге тілектеріңізді айтсаңыздар. Тілегіміз сол, құрметті көрермендер, білім деген өте мықты нәрсе, сол себептен білімге құштарлықтарыңыз молая берсін, осындай жетістіктерге жетіп, бір халықаралық аренада өзіміздің қабілетімізді көрсетейік. Қандай керемет. Барша қазақстандықтарға тілерім тек қана алға қозғалайық, осы Қазақстанды 50 мемлекеттің емес, осы дамыған 10 мемлекеттің қатарына қосайық, барлығымыз сондай белсенді атсалыссақ, Қазақстанды дамыта береміз деп ойлаймын. Енді сіздер сияқты білімді жастарымыз тұрғанда, ондай биік белестерді бізде бағындырамыз деген ойдамыз. Келгендеріңізге, уақыт бөлгендеріңізге, мынандай керемет туындымен таныстырғандарыңызға көптен көп рахмет. Келесі жолы сұхбатқа келгенде, енді бұл роботтың бағдарламасы кеңіп, бізге бұдан да мықты өнерін көрсетеді деп сенеміз. Елбасының өзі болашағымыз білімді ұрпақтың қолында деген, міне біздің білімді ұрпақтарымыз. Сізге рахмет, келгендеріңізге. Құрметті көрермендер.